облысында жасөспірім сауда үйінен 17 телефонды ұрлап кеткен. 18-ші қараша күні сағат 8:50-де Қызылорда облысы полиция департаментінің Арал аудандық полиция бөлімінің 102 арнасына белгісіз біреу аудан орталығындағы Эврика сауда үйінен әйнек есігін сындырып 17 ұялы телефонды және 2 наушникті ұрлап кеткендігі жөнінде хабар берген. Жеке кәсіпкерге келтірілген шығын көлемі шамамен 500 850 000 теңгені құрайды. Аталған қылмысты ашуға бағытталған кешенді жедел іздестіру шараларының нәтижесінде полиция қызметкерлері 15 жастағы аудан тұрғынын анықтап ұстады. Ұрланған телефондар айғақ зат ретінде алынды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188 бабының 3 бөлігі 1-3 тармақтарымен сотқа дейінгі тергеп-тексеру әрекеттері жүргізілуде. Қазақстан Республикасының қылмыстық процестің 104 бабының 2 бөлігіне сәйкес кәмелетке толмағанға қатысты ата-анасының қарауына беру туралы бұлтартпау шарасы қолданылды. Семейде автобус өртенді, зардап шеккендер жоқ. 18-ші қараша күні 14:40-та Абай облысы полиция департаментінің жедел басқару орталығының 102 арнасына Семей қаласы Әуезов даңғылында автобустың өртеніп жатқандығы туралы куәгерлер хабарлай бастайды. Кейінірек әлеуметтік желілерде өрт орнынан бейнелер пайда болды. Орын алған мән-жайларды анықтау барысында аталған автобустың қаладағы бір ұйымға бекітілгені және қоғамдық тасымалдауға ешқандай қатысы жоқ екені белгілі болды. Қозғалыс кезінде жүргізуші мен жолаушылар қозғалтқыш бөлігінен түтін шыққанын көрген. Жүргізуші көп ойланбай нұсқаулыққа сәйкес әрекет ете бастайды. 3 жолаушыны эвакуациялауды қамтамасыз етіп, содан кейін өрт сөндірушілер бригадасын шақырады. Олар келгенге дейін өртті өздігімен сөндіруге тырысқан, тілсіз жаудың шығу себебі сараптама анықтайды. Ал полицейлер құтқарушылар келгенге дейін оқиға орнын қоршауға алды. Астаналық полицейлер Елордалық колледж студентінің 2 келден астам гашишті өткізу әрекетін тоқтатты. Полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру шараларын жүргізу кезінде есірткі сатушыны ұстады. Полиция қызметкерлері Манас көшесіндегі тұрғын үйде Елордалық колледждің 3-ші курс студентін ұстады. Пәтерде 18 жастағы студенттен салмағы 2 келден астам гашиш тәркіленді. Сондай-ақ тінту және электронды таразы, өлшеп орау ыдыстары және есірткі құралдарынан өлшеп орауға арналған құрылғылар табылды деп жариялайды полиция департаменті. Есірткіні аса ірі мөлшерде сату фактісі бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелген. Қазіргі уақытта Елордаға есірткіні жеткізу арнасы анықталуда. Полицейлер ағымдағы жылдың басынан бері заң сайналынан 250 келден астам түрлі заттарды тәркілегенімен, оның ішінде 120 келі гашиш және 30 келі синтетикалық есірткі тәркіленгенін атап өтті. Полицейлер 20 жыл бойы халықаралық іздеуде жүрген шетелдікті ұстады. Түркістан облысы полиция департаментінің криминалдық полиция басқармасының қызметкерлері қылмыстық іс бойынша жедел іздестіру іс-шараларының барысында 20 жыл бойы халықаралық іздеуде жүрген қылмыскерді анықтады. Тәртіп сақшылары Жетісай ауданының аумағында қабылданған шаралардың нәтижесінде ауыр қылмыс жасаған үшін іздеуде жүрген Өзбекстан азаматын анықтап ұстады. Ер адам 2002 жылы көрші мемлекетте адам өлтірген үшін халықаралық іздеуде екені белгілі болды. Нәтижесінде 20 жылдан кейін аталмыш халықаралық іздеуде жүрген қылмыскерді Түркістан облысы полиция департаментінің полицейлері ұстады. Тәртіп сақшылары ұсталған шетелдіктің жеке басын анықтау және қажетті құжаттарды жинақтау мақсатында аудандық полиция бөліміне жеткізді. Ер адам қамауға алынды. Қазіргі уақытта қызметкерлер оқиғаның толық мән-жайын анықтауда. Түркістан облысы криминалдық полиция басқармасының қызметкерлерімен жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында Өзбекстан Республикасында 2002 жылдан бері аса ауыр қылмыс жасаған үшін, яғни адам өлтіру дерегімен халықаралық іздеуде жүрген Өзбекстан Республикасының азаматы Түркістан облысы Жетісай ауданының аумағында жасырын жүрген жерінен құрықталды. Қазіргі таңда ұсталған тұлға уақытша ұстау изоляторында қамауға алынды.